Спорт жаңалықтары. Алматыда дала батырлар анықталды. Дара шыққандардың есімі түстеліп, шеберліктеріне баға берілді. Мысалы, қазақ атанған Қайрат Ахметов француз Салах Элькасты сабады. Салақта сабаздың бірі Франция туасында өнер көрсетсе де, тегін ұмытпайтын паш етіп, алжирлік деген айдар тағыныпты. Екеуі Алаш Прайд ұйғарымы бойынша әлем чемпионы атануға ұмтылған. Былайша айтқанда, алтын белдік үшін жетпе-жек, өзі қазақ болса, өзі Қазақстанда өнер көрсетсе, Қайрат Ахметов аянама бірден қарсыласын тұқыртып, басымдылығын байқатты. Үшінші раундтан соң төрешілер де Қайраттың мықтылығын мойындады. ММА-да 21-ші кездесуінде де Ахметов жеңіске жетті. Бүгін кешкі 23:20-да Хабар арнасынан дала батырлар турнирін толық нұсқада көре аласыздар. Қуат Хамитов пен Ержан Естанов қарымына да баға беру мүмкіндіктеріңіз бар.